Украинада соғыс жағдайы тағы 30 күнге ұзартылады. Бұл туралы Украин парламентінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Бұған дейін бұл мерзім 26 наурызға дейін созылған еді. Алайда жағдайдың ұшуына байланысты Владимир Зеленский жоғарғы радаға тиісті заң жобасын енгізді. Ал кеше екі ел бейбіт келісімінің 4-ші раундын онлайн форматта өткізді. Бірақ әлі нақты бір шешімге келе алмады. Украинадағы жағдай жайлы әріптесім өрбітеді. Украина мен Ресей әлі де бейбіт шешімге келер емес. 14 наурызда 4 мәрте онлайн форматта жүздескен екі тарап қақтығысты доғару мәселесіне қатысты бір тәулікке техникалық үзіліс алды. Бірақ келіссөз жалғасуда. Бұл туралы Украина делегациясының басшысы мәлімдеді. Осылай екі ел ымыраға келе алмай жатқанда құрбандар саны да өсуде. Киевте бомбалар жарылуынан тұрғын үйлер қирап, 3 адам қаза тапты. Бұл ретте Владимир Зеленский жаңа жолдауында Ресей әскеріне үндеу жасады. Российские срочники. Ресей офицерлері мен сарбаздары, мені өте мұқият тыңдаңыздар. Сіздер жағдайды жақсы білесіздер, бірақ Украинадан ештеңе ала алмайсыздар. Тек халық құрбан болады. Өздеріңізде қаза боласыздар. Бірақ өмірлеріңізде не үшін қиясыздар? Тірі қалғыларыңыз келеді, мен оны жақсы білем. Сондықтан сіздерде таңдау бар. Ал Еуропалық одақ Ресейге қарсы санкциялардың 4-ші легін бекітті. Атап айтқанда бір қатар ресейліктің активтері тоқтатылып, сәндік тауарларды экспорттау шектелмек. Тағы ресейлік болат пен темірді импорттауға тыйым салынады. Ресей әскери іс-қимылды доғармай отыр. Олар бейбіт тұрғындарға шабуыл жасауда. Сондықтан біз Ресейге қысым көрсетуді жалғастыруымыз қажет. Ал Ресей тарапы федерацияға салынған шектеулерге қарсы саясат аясында жаңа реформа жүргізуді қолға алмақшы. Президент Владимир Путин аталған мәселе экономикаға оң әсерін тигізеді дейді. Сондай-ақ Мәскеуде Катар мен Ресейдің сыртқы істер министрлері кездесіп, Украина төңірегіндегі жағдайды оңтайлы шешу жолын талқылады. Мы ценим то внимание, которое... Біз Катар басшылығының қазіргі жағдайға жеке көңіл бөлгенін бағалаймыз. Катар жалпы еуропалық қауіпсіздік мүдделерін, соның ішінде Украина мен Ресейдің де қауіпсіздігін ескеріп отыр. Олар келісімге қол жеткізуге көмектесу үшін бар мүмкіндіктерін пайдалануда. Біріккен ұлттар ұйымының мәлімдеуінше, бүгінде Украинада қаза болған бейбіт тұрғындар саны 630-дан асты. 1100-ден астам адам жараланған, ал бас сауғалаған босқындар саны 3 миллионға жуықтаған. Оның 1247-сі шетелдік азамат екен. Бұл ақпарды халықаралық миграция жөніндегі ұйым таратты. Ал еліміздің сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша, қазір оқ астында қалған Мариуполь, Харьков және Сумы қаласында 22 қазақстандық бар. Әзірге олармен байланыс орнату мүмкін болмай отыр. Аяулым Көлжігіт, Мақсат Күнібек, Алматы телеарнасы.